Елді мекендерді жаудан қорғауға сарбаздарымыз сақадай сай, дегенмен жауынгерлердің тәжірибесін үздіксіз жетілдіру заман талабы. Осыған байланысты Батыс өңірлік қолбасшылығының оймаша оқу-жаттығу полигонында қалалық жағдайда ұрыс жүргізу тактикасы пысықталды. Елді мекенге шабуылдау үшін барлау жасалып, батальондық тактикалық топтың жеке құрамы мен әскери техниканың бірлесе әрекет етуі тексерілді. Бүгінде ауылдардың үлкейіп қалалық үлгіге көшуіне байланысты әскерилердің биік нысандар мен тар көшелерде ұрыс жүргізуге машықтанғаны абзал, дейді мамандар. Бұл оқу-жаттығуда 5 мәселені қамтыдық. Бірінші, шабуылдаушы құрам іріктелді. Одан кейін шабуылдау жүйесі реттелді. Елді мекенге барлау жүргізілді. Және жеке құрамның әскери техникамен бірлесе әрекет ету жағдайы пысықталды. Ең соңында елді мекенді басып алу операциясын іс жүзінде көрсеттік.